Балалармен сөйлесудің өзі үлкен өнер. 3-4 жаста баланың тілге, оның дыбысталуына, мағынасына ерекше қызығатындығы байқалады. Дәл осы кезең баланың тілін дамытуға ең қолайлы кез. Алайда біз егіздерімізді 1,5 жасынан бастап кітаппен, жануарлармен таныстықты бастаған едік. 3 жастағы баланың сөздік қоры шамамен 300-ге жуық болады. Оның көбісі түсініксіз келеді, ойындағысын түсіндіре алмайды. Сол кезде баланың айтқанын түсінген кейіп танытамыз. Бұл бала үшін өте маңызды. Сол жерге. Мынау бізде Леопард. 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 Бізде Інжу не? Мұз. Сиыр де. Сиыр. Молодец. Мүйізі. Мүйізі бар сиыр. Ой, молодец! Мынау бізде ит де. Ет. Итті мә, қойып қой. Так. Мынау бізде, Інжу? Мә, сиыр. Молодец! Тигр. Тигр. Молодец! Мынау бізде не, анау бізде? Бә. Иә. Бұл да бә ма? Қымбатты. Мә, қымбат. Қоя алмаймын. Деді ма? Маржан, мынау не?